Украинадағы соғысқа қатысып жатқан Қазақстан азаматының үстінен іс қозғалды. Армысыз ағайын, қазақ тілді жаңалықты алғаш болып білгіңіз келсе, арнаға жазылып, қоңырауды басып қойыңыз. Ұлттық қауіпсіздік комитеті қазақстандықтың аты жөнін атамады, сондай-ақ оның қай тараптың мүддесі үшін соғысып жатқанын нақтыламады. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Нұр-Сұлтан қаласы бойынша департаменті Украинада соғысып жатқан қазақстандыққа қатысты сотқа дейінгі тергеуді бастады. Сотқа дейінгі тергеу қылмыстық кодекстің 172 бабы жалданушылық белгілері болмаған жағдайда Қазақстан Республикасы азаматының шет мемлекет аумағында қарулы қақтығысқа немесе соғыс қимылдарына қасақана заңсыз қатысуы бойынша жүргізіледі. Бұл бап қылмыскерге 5 жылдан 9 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын беруді көздейді. Комитеттің мәліметінше, тергеуді бастауға бұл адамның Украинадағы соғыс қимылдарына қатысуы туралы ақпарат түсуі себеп болған. Ұлттық қауіпсіздік комитеті қазақстандықтың аты жөнін атамады, сондай-ақ оның қай тараптың мүддесі үшін соғысып жатқанын нақтыламады. Алайда, бүгінгі таңда Украина армиясы жағында соғысып жатқан жалғыз қазақстандық ерікті Жаслан Дүйсенбин екені белгілі.